Қайырлы күн, қадірменді оқушылар. Бүгін сіздермен мен, Баймұрат Анарбекұлы. Біз онлайн курста шықпай қалған есептер бар еді. Яғни бұл есептер 2018 жылы нағыз ұбт-да келген есептер болатын. Сол екі есеп шықпай қалыпты, осы малярлық концентрация деген тақырыпқа байланысты. Соған байланысты енді есеп шығарып кетейік. Бұл есептерді қайдан алдыңыз? Бұл есептер мен жинақтаған кітаптың ішінде, яғни бірінші есеп және қанша 14-ші есеп екен. Бұл есептен не істейміз бірінші? Біріншіден бұл жерде ерітінді дайындау үшін жұмсалған 30 литр 0,5 малярлы ерітінді дайындау үшін жұмсалатын 96%-тік тығыздығы 1,84 грамм сантиметр куб күкірт қышқылының көлемін табуымыз керек екен. Енді бұл жерде бірінші не істейміз? Бірінші масса табу алайық. Масса табу үшін жалпы малярлық концентрацияның формуласы малярлық концентрация М тең масса бөлінген малярлық масса көбейтілген көлем. Осы жерде массаны табу үшін үшеуін көбейтеміз. Малярлық концентрация көбейтеміз малярлық масса көбейтеміз көлем. Енді осы жерде малярлық концентрациямыз 0,5 малярлы. Көбейтеміз малярлық масса, яғни малярлық масса қайнайын қосылыстығы. H2SO4-тің малярлық массасы. Бұның массасы 98 грамм мольға тең. 98 грамм. Яғни 98 грамм мольға көбейтеміз. Көбейтеміз бізде көлеміміз бізде қанша? 30 литр екен. Сондықтан 30 литрге көбейтеміз. Тең болады. 0,5 көбейтеміз 98, көбейтеміз 30. Сонда 1470 бізде грамм болды. Грамм болды. Енді біз мына жерде пайызы бар, тығыздығы бар, пайызы бар. Енді мына жерде көлем табу алайық бірінші бізде. Яғни көлем табу үшін тығыздықтың формуласы бар. Ро тең масса бөлінген көлем деген. Енді осы жерде көлем табу үшін біз массаны тығыздыққа бөлеміз. Сонда массамыз 1430 граммды бөлеміз 1,84 грамм миллилитрге. Енді бұл жерде 1470-ті бөлеміз 1,84-ге. Сонда 798 миллилитр шығады. Енді мәжі 96% дейді, значит біз көлем табу үшін жалпы көлем табу үшін. Біз не істейміз? 798.9-ді көбейтеміз 100%-ға. Бөлеміз мына 96%-ға табуымыз керек. Енді бұны көбейтеміз 100-ге, бөлеміз қанша? 96-ға. Сол кезде 832 миллилитр шығады. Бізде мына жерде өлшем бірлікті литр, қараңыздар. Сондықтан осы жерде не істейміз? Литрге айналдырамыз. 1 литрге айналдыру үшін 1000-ға бөліп жіберсеңіздер бұл жерде. Сонда 1 литрде 1000 миллилитр бар, сонда 0,832 литр болады екен. Бұл есеп түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Келесі есеп. Массасы 20 грамм натрий гидроксидін бетарап табу үшін қажетті тығыздығы 1,14 грамм миллилитр, 24%-тік азот қышқылының көлемін анықтаңыз. Енді біріншіден натрий гидроксидін ресептеңдеп жазалық, натрий гидроксидіне қосамыз азот қышқылын. Нәтижесінде аламыз натрий нитратын аламыз, плюс H2O аламыз. Натрий гидроксиді 20 грамм. Азот қышқылының көлемін табуымыз керек, сондықтан азот қышқылының бірінші масса табуымыз керек. Неге масса табуымыз керек? Тығыздық бар. Жақсы ма? Сондықтан осы сол тығыздық болғандықтан бірінші масса керек. Мына бізде малярлық массасы 63, 0,40 бізге. X тең 20-ны көбейтеміз 63-ке, бөлеміз 40-қа. 2 қысқарады, 2-ден 1, 63-ті 2-ге бөлсеңіз 31-ден 5 грамм шығады. Енді 31-де 5 грамм дегеніміз бұл масса ғой. Енді тығыздығы. Тығыздық бізде масса бөлінген көлем еді. Біз көлем табу үшін не істейміз? Массаны бөлеміз тығыздыққа. Массамыз 31-де 5, бөлеміз тығыздығымыз 1,14 грамм миллилитр.
грамм мен грамм қысқарады. Сол кезде 31/5-ті бөлеміз 1,114-ке. Сол кезде 27,63 миллилитр шығады. Енді бізде не пайызымыз бар, бұл 27,63 миллилитр дегеніміз бұл 24%. Біз 100%-дағы көлемді табуымыз керек. Бұны x тең болады. Оны көбейтуіміз 100%-а, бөлеміз 24-ке. Сонда 115,13 миллилитр шығады. Сонда бізде дұрыс жауабымыз, бұл деген жауабымыз дұрыс екен. Осымен жалпы молярлық концентрацияға байланысты үйде шықпай қалған есептеріміз тамам. Осы екі есеп шықпай қалған екен. Онда Алла қалса сіздермен логарит деген есептерді шығатын боламыз. Алла қалса бөліп шығып жатыр. Это 658-34-32 номерге хабарласаңыздар болады. Немесе осы видеоның астына комментарияға өз телефон нөмірлеріңізді жазыңыздар. Жақсы, онда сау болыңыздар.